Барлықтарыңызға сәлем достар, сендермен мен Алман және достар, біз бүгін Counter Strike ойнайтын боламыз. Міне мен Counter Strike'ға кіріп жатырмын. Достар, егер дауысым жақсы естілмесе кешіріңдер. Біз бүгін Counter Strike ойнайтын боламыз, бірақ онша көп ойнамаймыз. Ойнаймыз да, біраз ойнаймыз. Бұл видеоны сендерге қызық үшін шығардым, сендерге қызық болсын деп. Арнамда екі-ақ видео, бұл үшіншісі. Сол үшін бір-бір лайктан, бір-бір подписаться деген батырманы басып, аямастан. Атып жатыр, атып жатыр, атып жатыр. Ох, мен аттым, оны. Міне аттық, достар. Достар, ананың екеуін де атып тастадық. Қалайсың? Ой, бері өлтіріп қойдым. Айбы, өліп қалдым. Достар, міне мен өліп қалдым. Және де қазір достар, мен өзіме снайпер сатып алам. Осындай бір жақсы 5000 доллар тұратын снайперді алдық. Өзімізге бронежилет алып алайық. Алып кеттік. Қашсайшы жолдан. Бауырым, қашсайшы бірішке. Достар, егер тағы да айтамын, егер даусым жақсы естілмесе, без обид, кешіріңдер. Бәрін қырып тастаймын қазір. Кім қалды? Мен қарағанша ешкім қалмапты да ғой. Достар, біз жеңдік, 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 жеңдік. Достар, міне біз жеңіп жатырмыз. Немене бізде адам көп болып кеткен ма не? Қазір мен адамдарды азайтайыншы. Жиырма штук жасадық. Рестарт бастан ойнаймыз. Немене бізде адам көбейіп кеткен? Ишактары. Әлде мен қате істеп жатырмын ба? Жоқ, тоқташы. 32 бола берсін. Мынаны азайтып көрейікші. 10 штук жасайық, ол 5 штук. 14 штук бола береді. Әне, адамдар азайыңдар. Азайыңдар. О, міне адамдар азайып қалыпты. Адамдарды азайтып та алдық. Достар, неге өзімді адамдарды азайтып жатырмын? Өйткені азайтсаң жақсы, қызық болады ой. Міне қарасаңыздар, ай, атып тастадым. Қаш, бер атайшы, бер атайшы, қаш. Ай, ай, бомба атып жатыр бір жақта. Ай, достар, өліп қалдық, өліп қалдық. Достар, былайша айтқанда мен Counter Strike жақсы ойнай алмаймын. Кім Counter Strike ойнаған жақсы көрсе лайк бассын. Достар, менде қазір 3-ақ подписчик. 1000 подписчик, әлде 10 000 подписчик жасап тастаңдар. Бергеле, ей, жанаттық. Мына жерде де адам бар екен. Ей, ей, а. Кім атты? Қайдан атты? Міне мынау асыпты, ақымақ ишак. Қазанбас. Қазанбас неме? Қазір мен сендерге мына мылтықты алайын, көрсете сендерге. Достар, мен просто көп ойнамаймын да, сол үшін тез жеңіле беремін да. Мен Counter Strike'да жақсы ойнай алмаймын, вообще жақсы ойнай алмаймын. Мен көп ойнамаймын. Кей кезде сынып пен балалармен ойнағанда қызық кеткенде сол, ай, жаратып өлтірдік. Бекеш, көрдіңіз ба, достар, көрдіңіздер ғой, қалай былай атып-атып, басынан атып бір ретпен өлтіре салдық қой. Аха, ешкім жоқ па? Е, жеңдік, жеңдік, жеңдік. 2 адам өлтірдім, достар. Қазір тағы да бір ойын болсын. Қызықты етіп бір ойды шығарайық тағы да. О, достар, е-мое. Қалай жеңіліп қалдым, а? Е, достар, от души жеңіліп қалдым ғой. Міне, достар, қазір мен жеңілдім. Енді, достар, бұл соңғы ойын болсыншы. Аз бол, видео аз болса ренжімеңдер. Ой, ай, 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 құлап кетеміз қазір. Е, достар, жеңдік, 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 жеңдік. Адамдарды атып тастаймыз ғой, былай, былай да шығып қаласың ғой, крутой болып, достар. Крутой болғаннан соң мына жерге бара жатқанда и баң деп сені атып салады ғой. Былай құлап қалғанды көрдіңіздер ме, достар? Былай жеңіліп қаласың ғой. Достар, сіздерге бір вайн жасайын деп едім ғой, қызық болсын деп. Достар, что-то бот болып кеткенбіз ғой, немене жеңіліп жатырмыз. Неге мына адам жай жүреді? Е, қазір мен бәрін атып тастаймын, қырып тастаймын, көрдіңіздер ме, достар? Қалай атып-атып, басынан атып, бір оқпен түсірдім ғой. Қане, қайда? Любойды шақыр, любой. Любой келсінші, любой. Е, бірақ жеңіліп қалсамшы. Е, позор болып қалдық. Е, мына жерде отырған еді ғой. Қазан бас, қазір мен сені ұстап алайын. Сен осындай снайпермен, мынандай снайпер еді, иә, иә. Қазір мен бәріңді өлтіремін, қырып саламын бәріңді. Қазір, достар, енді точно бұл соңғысы. Соңғы ойын болсын. Мен қашан тағы да, бізді команда қашан жеген, сол соңғысы болады. Мен успеть етпей жатырмын. Өлтірдік, достар. Соңғысын мен өлтірдім, достар. Еху! Достар, сендерге қызық болсын деп түсіріп жатырмын. Әйтпесе мен Counter Strike көп ойнамаймын да ғой. Подписчиктерім үшін ойнап жатырмын ғой. Сендер үшін, достар, бәрі. Беркеш сен, беркеш. Ай, мына жерде атып қойды. Ақымақтар, ей, мені өлтіріп қойды. Тағы да бір рет. Немене бәле жеңіліп жатырмыз. Я, қазір көрсетемін бәрі. Ойлап жатсыздар ма, бебер? Мен білесіңдер ме кіммін? Мен әйгілі бір блогермін, ютубермін деп алдап қояды. Қандай құқықтарың бар менімен шайқасуға, ә? Қазан бастар, ей. Келіңдер, қай бірің? Жеңіп тастаймын қазір. Шашып тастаймын. Шашып қолға беремін. Бергеле. Қай бірің келші, любой. Мына жерде де лестница бар екен, содан көтерілейік. Ай, достар, ай, достар, біз ай, достар, мына жерде бар екен ғой. Скрытый туннель бар бірдеңе ғой. Ой, мына жерде шығып қалдық. Достар, міне біз жеңдік тағы да. Қазір мына қазан бастарды бір рет атып өлтірейін. Ей, құлама, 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 красавчик, красавчик. Қазан бастар, бері қараңдар, ей. Менімен ойнап жатсыздар ма сендер? Қазір шашып тастаймын. Қазан бас немелер. Е, бандиттер артына түсіп қалыппыз ғой. Баң! Баң! Достар, бәрі атып қырдым ғой мен. Красавчикпін ғой. Жеңіліп қалмайын тағы да. Достар, міне главный меню. Достар, міне ойнадық Counter Strike. Бұлай болды Counter Strike. Қызықты болған шығар деп ойлаймын сендерге. Достар, егер видео ұнаса, лайк басамыз, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Егер, достар, жақсылап «Подписаться» деген батырмаға қараңдар, қызыл болса, сұрғылт түске айналдырып жіберейік. Бір басыңдар, ол өзі айналып кетеді басқа түске. Қызыл түсте болмасын, жарай ма? Ал видео ұнаса, лайк басыңдар. Сау болыңдар.